жол көлік оқиғасы салдарынан 2 жүргізуші ауруханаға түсті. Оқиға Қонаев Гүлзар мен Тәжібаев көшесі қиылысында тіркелді. Мұнда Lexus пен Golf автокөлігі соқтығысып қалған. Көргендердің айтуынша, Golf автокөлігі Қонаев Гүлзарынан жүріп келіп, кері қарай бұрылмақшы болған. Осы кезде қала орталығы жағынан бағыт алып келген Lexus пен соқтығысып қалады. Қатты соққыдан көліктер жол жиегіне шығып кетеді. Lexus автокөлігінің құтқару қапшығы жұмыс жасағанының өзінде жүргізушіге медициналық көмек қажет болған. Оқиға басына келген тәртіп сақшылары көліктердің тұрған көрінісін қағаз бетіне сызып түсіріп алды. Оқиға басына эвакуатор шақырылды. Көліктер ақылы тұраққа жеткізіледі. Қыркүйек айының 29 күні Нұртас шағын ауданындағы Тайбеков көшесінде жан түршігерлік жол көлік оқиғасы болды. Мұнда Lexus 330 маркалы автокөліктің жүргізушісі екі жаяу жүргіншіні қағып кетеді. Көлік астында қалғандар жасөспірімдер дейді оқиғаны көргендер. Жол апатының қалай болғанын погондылар анықтап жатыр. Кішкентай жәбірленушінің бірі оқиға орнында мерт болған, ал екіншісін дәрігерлер балалар ауруханасына кеткен. Шымкент қалалық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінің берген мәліметі бойынша жаяу жүргіншілердің қатысуымен орын алған жол көлік оқиғасына қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабына көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүрісі мен немесе көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзуы бойынша қылмыстық іс қозғалған. Осыған сәйкес сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Шымкент қалалық ішкі істер департаменті Абай аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері жасөспірім жедел алдын алу шарасы аясындағы құқық бұзушылықтарды анықтады. Шараның басты мақсаты кәмелетке толмағандар арасындағы қылмыстардың, оның ішінде топтық төбелес, бопсалау жайтын алдын алу, жолын кесу, сондай-ақ құқыққа қайшы әрекеттерге жол бермеу, кәмелетке толмағандарға алкогольдік және темекі өнімдерін сату, олардың түнгі уақытта заңды өкілдерінің ілесіп жүруінсіз ойын-сауық мекемелері мен тұрғын үй жайлардан тыс аумақта болу жайттарын анықтауға бағытталған. Сондай-ақ кәмелетке толмағандардан заңсыз сақталатын заттарды, атыс қару, денсаулыққа зиян келтіре алатын басқа да заттар, есірткі және психотроптық заттар тәркілеу болып табылады. Жасөспірім жедел профилактикалық іс-шарасына шамамен 40-қа жуық полиция қызметкерлері, прокуратура өкілдері, әкімшілік, білім беру, денсаулық сақтау салалары жұмылдырылды. Аталған іс-шарада түнгі 23:00-ден кейін заңды өкілдерінсіз тұрғын үйден тыс жерлерде жүрген 47 жасөспірім анықталып, ішкі істер органдарына жеткізілді. Олардың ата-аналарына Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 442-ші бабы 2-ші бөлігімен кәмелетке толмағандардың заңды өкілдерінің еріп жүруінсіз тұрғын жайдан тыс жерде сағат 23:00-ден таңғы 6:00-ға дейін болуы әкімшілік хаттама толтырылды. Бейімдеу орталығына кәмелетке толмаған 15 жасөспірім жеткізілді. Шара аясында Абай полиция бөлімінің қызметкерлері ішкі істер органдарының тізіміне 3 жайсыз отбасын есепке алып, ал тізімдік есепке 7 жасөспірімді тіркеді.